Мен 2 жаста болғанда екі қабатты төсекте жалғыз жататынмын. Астыңғы қабат бос болды. Ол менің бауырыма арналған еді, бірақ ол жалғыз ұйықтауға қорқады. Қысқасы, сол түні мен бөлмеде жалғыз болдым. Мен тоңып сосын бірден жылы болып кеткен есімде. Мүмкін бұл мен қорқынышты түс көргеннен болар. Сосын мен әрең тыныс ала бастап, көзімді аштым. Және мен өз айналамда бос бөлмені көрдім. Менің бөлменің бұрышында тұрған кішкентай түнгі жарығым мені тыныштандырды. Сосын мен қайтадан ұйықтадым. Бірақ мен қайтадан көзімді жұмғанда біреудің ауыр қолдарын менің аяғымды сипағанын сездім. Көзімді ашқанда бөлмеде ешкім болмады. Тағы да көзімді жұмсам, қайтадан біреу сипай бастады. Осы жағдайдың кесірінен мен соңғы 12 жылда басымды көрпе астында ұстай ұйықтадым. Сонымен менің анам бойда бір әйел қайтыс болғанын біліпті. Ол әйел 12 жыл бойы менің ботыма тышқанымды қалапты.